Атырауда қызылша дерті өршіп тұр. Мамандардың айтуынша, бұрын бұл сырқатпен ауырмаған және ауруға қарсы екпе салдырмаған адамдардың аса қауіпті инфекцияға шалдығу қаупі жоғары. Сондықтан дәрігерлер індеттен қорғану үшін екпе алуға шақырады. Светлана Атулина 4 жасар кішкентайын қызылшаға қарсы екпе алу үшін емханаға ертіп келген. Одан өзге 4 баласы да вакцинаны уақытылы алған. Перзентінің саулығы үшін уайымдайтын әр әке-шеше аурудың алдын алуы тиіс дейді ана. Мен баламыздың несі үшін, болашақта денсаулығы үшін, қазір аурудың көбеюіне байланысты баламыз иммунитеті жоғары болсын, ауырып қалмасын деген мақсатта қайталап алып отырмыз. Бірден бір жасында алдық біздер. Қазір енді балам деген 4-ке жақындап жатыр. Паптонна алып жатырмыз. Басқа да ата-анаға айтарым, баланың болашағы үшін, денсаулығы үшін уақытында прививканы алып тұру міндетті. Өңірдегі нөмір 1-ші емхана 58 мыңнан астам тұрғынға қызмет көрсетеді. Олардың ішінде 4 мың адам қызылшаға қарсы вакцина алуға жет. Қазір деген 2100 доза игерілді. Қалған ары қарай жалғастырып жатырмыз, салынып жатыр енді деген медицина қызметкерлері 100%-ға салынды. Енді біздерде қазір 6 айдан 11 айға дейін, 2 жастан 5 жасқа дейін, сонымен қатар 30 жасқа дейін, яғни кезінде екпесін алмаған, немесе екпесі туралы алған туралы құжаты жоқ, немесе бірінші екпесін алып, екінші екпесін алмағандарға біздер екпе жүргізіп жатырмыз. Эпидемиологтар облыста қызылша жұқтырғандар көбейіп бара жатыр деп дабыл қағып отыр. Осы тұста мамандар екпе алу індетті жоюдың тетігі екенін қанша айтып дабыл қақса да, одан бас тартушылардың саны аз емес. Ата-аналар арасында көбіне бана түсіндірме жұмыстарын жүргізгенде көбіне бана вакцина алмаймыз, қарсымыз деген пікірлер туындап отыр. Сонымен қазір профилактикалық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Көбінің банағы интернет желісінен оқып алған нелердің жалған ақпараттарға сеніп, сондайға сеніп, сосын бана қызылшаның вакцинасының бана побочный эффект дейміз, сол бар болуына байланысты алмаймыз дейді, бірақ оларға түсіндіріп жатыр, қызылша қарсы ККП вакцинасы бұл бұрыннан салынып келе жатқан вакцина, бұл өзімізде алған вакцина. Өткен жылдың наурызынан бері Атырауда қызылша ауруын жұқтырғандардың саны 5 мыңнан асты. Жалпы өңірде 35 мың адам екпе алуы тиіс, қазір оның 13 мыңы ғана вакцина салдырған. Руслан Ғұмар, Айбек Қуандықұлы, ТДК 42, Атыраудан.